Таразда карантин кезінде жұмысын бастаған нысандарға рейдтік шаралар жалғасуда. Күні кеше арнай құрылған жұмыс тобы қаладағы сауда нысандары мен халық көп баратын орындарға сүрдіре жұмыстарын жүргізді. Қазір карантин режиміне қарамастан өңірде бір қатар сауда нысандары мен қызмет көрсету орындары өз жұмысын бастаған. Бірақ олар санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтай отырып жұмыс істеу керек. Әрі сақтық шарасын қатаң сақтау тиіс. Осы талаптарды рейд барысында жұмыс тобы кәсіпкерлерге түсіндірді. Сондай-ақ сауда орындарындағы қызметкерлердің үнемі бетперде мен қолғап кию қажет екенін ескертті. Бұл талапты келген жұртшылықта ескеру тиіс. Өйткені коронавирус кең тараған уақытта қауіпсіздік шараларына баса мән берген жөн, дейді мамандар. Кәсіпкерлер тараптан түсініспеушілік бар. Барлығы нормада жасалған, тек қана бұл жерде антисептик мәселесі қайырды тұратын ғана мәселелер қалып отыр. Бұл жұмысты тоқтатпаймыз. Мобильник, 11 мобильник топ жұмысын жалғастыратын болады.